Соңғысы Атыраудағы қазақ халқының батырлары Исатай мен Махамбеттің жүлдесіне арналған бокстан халықаралық турнирдің жартылай финалына шыққан спортшылар анықталды. Жерлестерімізден Қарағанды облысы мен Астана қаласының құрамалары турнирге тыңғылықты келгендіктерін байқатты. Әсіресе Руслан Мадиев пен Мирболат Тауитовтар алғашқы жекпе-жектен бастап жеңіске деген жігер танытып жартылай финалға жолдама алды. Сондай-ақ Жасұлан Молдашев, Дәурен Елеусінов, Болатбек Әбдіровтар да іріктеу сындарынан сүрінбей өтті. Ресейліктерді осал емес Валентин Чебаганов пен Василий Ветник жекпе-жектерін жеңіспен бастады. Лондон олимпиадасының жолдамасын қалтасына басқан сириялық боксшы Уиссам Саламана да әзірге жеңіліссіз келеді. Ертең жартылай финал бәсекелері өтсе, дүйсенбі күні финалдық жекпе-жектер нәтижесінде жеңімпаздар анықталмақ.